дәстүр-қонды көркі бөліп, қолзуғы менен көз арбаған жаңы жылдық күчік салатының жасалу жолдарын көрсетіп береміз. Салаттың негізін барыбыз сүйіп пайдаланған мимоза салаты түзет. Керектелуші азықтар: сабиз 2 дана, картошка 3 дана, жұмыртқа 4 дана, біргесім колбаса, пияз 1 дана, қара зайтун, майонез, сардин консерва балығы, уксус 3 аш қашық, құмшекер 1 аш қашық, татымына жараша тұз. Алғач пиязды кубик формасында майдалап турап алабыз да, андан соң маринаттайбыз. Ал үшін 1 аш қашық құмшекер, 9% уксус және жарым стакан су керек болады. Бұл ұқманы құмшекер ергенге чейін жүргізөз. Ал еме дайыр болған маринатқа пиязды салауыз. Бұл жол менен 20 минут қармап тұру керек. Аға чейін салаттың негізге құрамын өтөз. Суға бұшырылған жұмыртқаның сарысын ағынан бөліп алауыз. Жұмыртқаның ағын және сарысын майда тишті өткіргіштен өткіріп алу керек. Ал еме картошка чоң тишті, сабиз болсын майда тишті өткіргіштен өткіріледі. Консерваланған сардинаны айрының жардамында майдалау керек. Майонезді ыңғайлы қолдану үшін желім баштыққа салып алабыз. Пергамент қағазға күчіктің бет сөлекөтін түшіріп алып, ақырындық менен қырқып шығабыз. Қырқылып алынған пергаментке ақырындық менен майдалап алған азықтарды сала баштайбыз. Алғаш картошканы үстінен майонез қошып, айры менен сүртіп шығабыз. Анын үстіне сардинаны, артынан эле маринатталған пиязды салабыз. Андан соң қағазды алып салабыз. Кезектегі қатмарына сабизді жайғаштырабыз. Сабиз біз даярдап жатқан күчіктің құлағын чағылдырып бергендіктен, салатыбыздың шекелерінде қықылдаттық менен жаап шығу керек. Сабиздің бетіне құлақтың формасын жайғаштырып, біраз тұз себелейбіз. Андан соң кейінгі қатмарына майдаланған балық артынан әле пияз салынады. Қарелі майонез және жұмыртқаның сарысын салу керек. Жұмыртқаның бетіне қырқылып алынған көздерді жайғаштырабыз. Қағазменен жабылған бөлігіні майонез сүртеуіз. Ең ақырқы бөлігіні болса жұмыртқаның ағы жайғашады, ал күчіктің мұрын бөлігін чағылдырусыз зарыл. Зайтынды тең ортосынан екіге бөлеміз. Ал еме қалған бөлігін майда бөлікшілерге бөлуі керек. Зайтындан көз, кірпік, қаш және ауыз жасайбыз. Колбасаның бөлігіні болса, тіл жасап алса болады. Мінекей, қос, өзгөчө және ең негізгісі дамдуу салатыбыз даяр болды. Бұл салат дастарқоныңызға көрік болсын. Жаңы жылыңыздар менен.